әкесі Тоқтарбай деген кім, немен айналысады? Бүгінгі қазақтың тұңғыш конституциялық еңбегін жазған үлкен заңгер, реформатор, демократ. Ер азамат 48 дегенде енді жанданып кеткен, енді жазам, енді көрсетем деп келіпкен кезі ғой. Біздің төл тарихымызды, әдебиетімізді дәріптеу, ұлттық сананы тарихи сана арқылы қалыптастыру. Бұлар менің жүрегімде, ешқашан ұмытпаймын. Ассалаумағалейкум, патша көңілді көрермен. Бүгінгі Қазақстан тарих порталының алғашқы қонағы, Дарын мемлекеттік жастар сыйлығының иегері, жас жазушы Елдос Тоқтарбай мырза. Елдос, бүгін қош келдіңіз. Рахмет. Және алғашқы сауалымызды өзіңізден бастасақ, Елдос Тоқтарбай деген кім, немен айналысады? Елдос Тоқтарбай осы тәуелсіз Қазақстанда дүниеге келген, тәуелсіздіктің жемісі, осы Алматы облысының Көксу ауданы Балпық бекентінде дүниеге келдім. Мұғалімдер отбасында. Қазіргі уақытта осы ұлттық әдебиеттану, көркем әдебиет, сын, алаш тарихы маңайында жүрген жас қаламгермін. Әдебиет теориясына, әдебиет сынына, әдебиет тарихына қатысты зерттеулер жазып тұрамын. Сонымен қатар балалар жазушысы ретінде де танылып қалдым. Менің басты мақсатым қазіргі жас ұрпаққа, кейінгі буынға біздің төл тарихымызды, әдебиетімізді дәріптеу, ұлттық сананы тарихи сана арқылы қалыптастыру. Осы мақсатта қызмет етіп жүрмін жас қаламгер ретінде. Келесі сұрағымызды өзіңіздің жақында жарық көрген Барлыбек туралы бірер сөз атты кітабыңыздың аясында қойғымыз келеді. Яғни Барлыбек Сырттанұлы деген қандай тұлға, кім? Барлыбек Сырттанұлы 20-шы ғасырдың алғашқы ширегінде өмір сүрген, бүгінгі қазақтың тұңғыш конституциялық еңбегін жазған үлкен заңгер, реформатор, демократ, алаш қайраткері. Барлыбек Сырттанұлы 1866 жылы туылып, 1914 жылы қайтыс болған. Өкінішке қарай бүгінгі қазақ ғылымы, қазақ жастары Барлыбек Сырттанұлын біле бермейді. Оның бірнеше себебі бар. Мәселен, Барлыбек Сырттанұлы мектеп бағдарламасындағы Қазақстан тарихы, адам және құқық сияқты ешқандай оқулықтарға кірмеген, студенттерінде жоғарғы оқу орында оқытылмайды. Бірақ тарихта болған тұлға, сол тұлғаны дамыту, оны келешекке жеткізіру осы біздің міндетіміз деп ойлаймын. Бұл кісі алаш қозғалысының ізашар толқыны, өйткені Әлиханның замандасы, екеуі бір жылы туылған, бір жылы кәдімгі атыстары болып келген өмірге. Сол Барлыбек Жетісу облысында, қазіргі Талдықорған Алматы облысының сол уақытта кезеңмен алғанда ең алғаш оқу бітірген қазақ. Верный гимназиясын бітірген және Санкт-Петербург императорлық университетін тәмамдаған, Шығыстану факультетін, соның ішінде араб, түркі, парсы, татар тілдері бойынша оқыған. Барлыбек 9 тілді еркін меңгерген, энциклопедиялық терең білімді қазақ. Барлыбек Сырттанұлы 1886 жылы университетке түсіп, 1890 жылы алтын дипломмен медальға бітірген болатұғын, өз саласының білгір маманы болған. Мен Барлыбек Сырттанұлына қалай келдім, бұл кісіні қалай зерттедім, ол өзі бір қызық хикая. Мен 2 жасымнан бастап нағашыларымның топырағында өстім, тәрбиелендім. Сол мен нағашыларым туған топырақ Барлыбек Сырттанұлының туған жері болып саналады. Сол Барлыбек Сырттанұлы атындағы орта мектепті бітірдім бірінші. Одан кейін бұл тұлғаға деген қызығушылығым уақыт өте келе оянды. Соның нәтижесінде архивтерге бардым. Алматы архиві, Омбы, Орынбор, Ташкент, Петербург, Москва архиві деген сияқты осы архивтердің негізінде Барлыбек Сырттанұлына қатысты деректер жинадым. Кейін деректердің негізінде кітаптарға топтастырып қойдым. Қазіргі уақытта 6 кітаптың дүниесі дайын тұр. Мынау сол 6 кітаптың басы. Бұл кітап Барлыбек туралы бірер сөз деп аталады. Бұл кітап рухани жаңғыру және Жетісу кітапхана сериясы негізінде шықты. Бұл Барлыбек Сырттанұлының өмірі мен қоғамдық саяси қызмет туралы тарихи толғам. Кітап 5 бөлімнен тұрады. Барлыбек ғұмырнамасы, Барлыбек әлемі, Барлыбек әулеті, Барлыбек тұлғасы, Барлыбек мұрасы деген. Яғни Барлыбек Сырттанұлын білем, танимын, оқимын деген оқырманға Барлыбек туралы
қысқа да нұсқа ұғынымқы тілде жазып, тарихи толғам ретінде даярлап бердім. Ал енді бұдан кейінгі кітап екеуі Барлыбек Сырттановтың шығармалар жинағы, құжаттар жинағы болады. Одан кейінгі менің монографиям, яғни ғылыми жұртшылыққа арналған, одан кейінгі Барлыбек Сырттановты тану зерттеу мәселесіне арналған зерттеу, кейінгі кітап Барлыбек Сырттанов туралы жазылған көркем әдеби повестік шығармам бар оның ішінде. Яғни осы 2017 жылдың 28 қаңтарында Сырттановтың тану мәселесімен бастадым. Содан бүгінге дейінгі осы 6 кітап даярлаппын, Аллаға шүкір, соның барлығы архив деректері негізінде. Мәселен, бұл кісіні ең алғаш зерттеген кісі де бар біздің арамызда. Ол заң ғылымдарының докторы профессор Сәкен Өзбекұлы. Бірақ ағамыз ерте қайтыс болып кеткеннен кейін Барлыбек тану мәселесі тоқырап қалған. Кейін арада 25 жыл өткенде мен бұл мәселені жалғастырып отырмын. Сонда біраз архивтік деректер табылып, бұл кісі туралы білмейтін жаңа деректер шығып жатыр күннен күнге. Яғни алаш ғылымы жаңа беттен жазылып жатыр деп айтуға толық негізіміз бар. Барлыбек Сырттанұлы ұлы туралы кітап жазу қайдан келген идея, және кітаптың атын кім қойды, немесе өзіңізден шыққан, іштен шыққан сөздер ма? Барлыбек Сырттанұлы туралы идея мынадан келді, мынандай ой. Мен Барлыбек туралы ешқашан жазам деген ойымда болған жоқ, мүлде. Өйткені Барлыбек заңгер, ол шығыстанушы, ол демократ, ол кәдімгі тарихи тұлға. Мен енді әдебиетші болғаннан кейін әдебиет тақырыбын ғана қарастырамын, 20-ші ғасырдың әдеби кезеңін қарастыратын едім. Барлыбектің жазу мәселесі мынадан туындады. 2016 жылы Әлихан Бөкейханның 150 жылдығы ЮНЕСКО көлемінде аталып өтті. Сол кезде халықаралық Әлихан Бөкейхан жолымен деген экспедиция болды. Профессор Айгүл Смақова апайым басқарды бұл экспедицияны жетекшілік етіп. Мен сол экспедициясының құрамында болып, Әлиханның туған жерінен қайтыс болған Мәскеуге дейін аралықта жүріп өттік. Сонда Петербургқа бардық. Петербургқа барғанда экспедицияда құрамдас әріптестерімнен сұрадым. Осы жерде Барлыбек Сырттанұлы деген заңгер оқыған, білесіздер ме десем, бірде біреу тұшымды пікір айтпады. Одан кейін орыстың зиялы қауымынан сұрадым. Осы жерде қазақтың реформатор, демократ, қайраткер оқып еді Барлыбек Сырттанұлы, алтын медальмен бітірген, сіздер бұл кісі туралы не білесіздер дегенде, олар да мардым дештен айтпады, яғни ұмытқан екен. Содан елге келіп ойландым. Тура сол 2016 жылы Барлыбек Сырттанұлының туғанына да 150 жыл болды мерейтойы. Бірақ мерзімді басылымда да ештеңе айтылмады, қазақ ғалымдары да ешқайсы ештеңе жартып айтпады. Яғни Барлыбекті адақтау мәселесі мүлде болмады. Содан менің перзенттік, Барлыбектің жерлестік бір намысым оянып, Барлыбек туралы естіп білгенімді өзімнің дүниеммен Барлыбекті тағы ұмыттық деген мақала жазып, Абай кезет порталына шықты, одан кейін Жетісу газеті бастады, одан кейін тағы газет журналдар көшіре басты. Содан кейін маған өзімнің нағашым, белгілі жазушы журналист Дәурен Қуат хабарласып, былай деп айтты: Елдосжан, сен осы алаш қайраткерлерінің өмір мен шығармашылығы, әдеби мұрасы туралы жазып жүрсің, осы Барлыбек атаң туралы індетіп жазсаң қайтеді, зерттесеңші деп. Соны ойланып көрдім де, жазсам жазайын, неге жазбасқа деп, Барлыбек туралы ең алғашқы дүниелерімді іздестіре бастадым. Бұл 2017 жылдың 28 қаңтарында басталды. Яғни өзіме жоспар дәптер құрдым, сол жоспар дәптер бойынша жасалып архивтерге бардық. Архивтерден одан кейін Барлыбектің көзін көрген, Барлыбекпен танитын, білген адамдармен жолықтырдым. Сонда бір қызығы, Барлыбектің ұрпақтарымен кездестім. Ұрпақтарынан дәптер таптым. Мынандай бір қызығы, мына дәптер 1867 жылы жазылған. Бұл дәптерді Барлыбектің ұлы, үлкен ұлы Абдулқадыр жазған. Бұнда Барлыбектің өмір баяны, әкесінің қалай қайтыс болғандығы, не істегендігі туралы мына жерде барлығы жазылып тұр. Кәдімгі асты сызылып тұр болған, мынау КМБ-ның архивінде болған ғой, кейін ұрпақтарын алдық. Сонда бұның ішінде барлығы, сөйтсем бұл кісі бір ғана күнделік жазбаған, 4 күнделік жазыпты. Мынау соның екінші күнделігі. Бұл күнделік орыс тілінде жазылған, мына күнделік. Яғни одан кейін екі күнделіктің біреуі Талдықорған қаласында Ғилясжан Сүгіровтің музейінің фондында тұр. Одан кейінгі күнделік ұрпақтарының қолында. Яғни әр заманда әр түрлі күнделік жазған, әкесі туралы халық білсін, жаңағыдай өзімен бірге кетпесін, ұрпақтың жадында қалсын, әкесін таныстыру таныту мақсатында жазған ғой. Содан кейін бұл кісіні біздің
елде Тәңірберген Қалилла Хамп деген жазушы, драматург, өлкетанушы ақсақал болған, ол кісі де зерттеп жазған екен, сол кісінің ұрпақтарына мына дәптерді алдым. Яғни Барлыбек туралы білгенін, оның шығармашылығы туралы төте жазуда, кириллицада, латын графикасында бұл кісі жаза берген екен, сол дәптерлердің бәрін алып жинастырдым. Кейін Сәкен Өзбекұлы марқұм ағамның жолдасы Қымбат Айтмағамбетова апайыммен кездесіп, Қымбат апайдан Сәкен Өзбекұлының архивтерін алдым, соның ішінде мына Барлыбек атамның 1911 жылы мына патша ағзамның үлкен ұлық қызметінде болған Николай Лукичке жазған хатын таптық. Бұл Сәкен Өзбекұлы ағамыз кезінде Барлыбектің қызы Ханифадан алған 1911 жылдың 2 апрелінде жазылған, міне Барлыбек Сырттанұлының қолы тұр, тарихи құнды дерек. Осындай құжаттар табылды. Кейін Петербор архивімен жұмыс істегенде Барлыбектің дипломы табылды. Барлыбектің дипломдық жұмысы, оның оқу үлгеріміне қатысты сабақ жоспарлары, одан кейін Верный гимназиясында оқыған құжаттары, жеке өзінің жазған арыздары мен шағымдары деген сияқты өтініштері табылды. Кейін оның суреттері табылды әр жылғы. Мысалға қайраткерлік кезеңіндегі, және гимназист кезіндегі, әртүрлі қызметтегі бұл фотолары. Яғни үстіп Барлыбектің саяси қоғамдық ғұмырнамасы қалыптасып дами бастады. Енді болашақта Барлыбекті алаш тарихы аясында, алаш жылнамасы аясында танытып білуге болады деп ойлаймын. Сондықтан біздің жазып жатқан дүниеміз келешекте оқырманның, жас буынның тарапынан өз бағасын алады деп ойлаймын, соған сенемін. Барлыбек туралы сөз жалғастырсақ, яғни мына жерде көрсетіп отырсыз, архивтік суреттер, құжаттар, осының барлығын қанша уақытта жинадыңыз, және де қандай кедергілер болды? Енді Қазақстанда архив ісіменен жұмыс істеу ол өте қиын нәрсе. Архивпен жұмыс істеу инемен құдық қазған сияқты нәрсе. Менің бұрын көзім жақсы көретін. Осы архивпен жұмыс істегеннен бастап көзімнің көруі қабілеті құртыла бастады. Өйткені күні түні архивпен жұмыс істейсің, сарғайған қағаздарды қарайсың, ол бірінші денсаулығыңа да зиян. Мына шаң құжаттарды ашқан сайын арасынан шаң шығады, кейін демікпе ауру пайда болады, оның бәрін жұқтырдық қой осы архивте жүріп. Бірақ өкінбеймін, алаш тарихына қатысты қаншама дүние таптым. Бұл архив, мен қазіргі жинаған архивім менің алдағы бір 30 жылдық ғұмырыма жететін дүние. Яғни 10-15 сомдық кітап жазып шығуға болады. Яғни Алла Тағала күш қуат берсе, денсаулық берсе, жазамын десеңіз, қолыңды шідерлемей тек қана жазу керек. Жазушы адамның негізінде жазудан басқа проблемасы болмау керек. Жазушы адамға Құдай Тағала қуатты, дарынды, талантты берді ме, ендеше ол туған халқының руханиятына қызмет ету керек. Менің түсінігімдегі жазушының міндеті ақтаңдақтарымызды, тарихи тұлғаларымыздың бұрмаланып келген дүниелерін жазып, көрсету, айту. Және сіз сұрақ қойдыңыз, кітаптың атын қалай қойдыңыз деп. Мен бұл кітаптың атын Алашинский деп қойғым келді. Алашинский деген Барлыбек Сырттанұлының псевдонимі. Не болмаса алаш идеологы деп қойдым. Бірақ бұл Барлыбек туралы сөз ғой бұның барлығы. Және бірінші рет менің жазып тұрған кітабым. Бұның ішінде 5 бөлімнен тұрады. Бұл әр уақытта жазылған менің материалдарымның жинағы ғой. Неге мен бұны Барлыбек туралы бірер сөз деп қоймаймын деген тақырыппен өзім қойдым. Кітаптың жалпы редакциясын басқарған Ұлттық ғылым академиясының академигі Дихан Қамзабекұлы ұстазым, пікір берген үш ғылым докторы, онда тарих ғылымдарының докторы Светлана Смағұлова апайым, профессор, филолог Сағынбай Жұмағұл, алаштанушы заңгер Есбол Өміржанов ағаларымның пікірлері қамтылды. Кітап осындай форматта шықты. Ал енді архивпен жұмыс істеу ол өте қиын нәрсе. Біздің архивтер Қазақстандағы ол әр қаладан барып жұмыс істеуге болады. Ал шетелдегі архивті айтсаңызшы, ол жерде сіздің туысыңыз жоқ, ол жерде күтіп отырған, архивке барған күні архив дүйсенбі, сенбі, жексенбі жұмыс істемейді, қалған үш күнде жұмыс істейді, ол үш күнде түске дейін істейді, түстен кейін істемейді, күнің көп өтеді, барған күніңде қосымша қаражатың болу керек. Және бір архивтің құжаты біздің теңгеге шаққанда 3750 теңге болады. Ол рубльмен есептегенде қаншама архивті сатып алуға тура келеді. Яғни ғылым жолында жүрген адам өзінің айлығын, қаражатын соған сарп етуге тура келеді. Құдайға шүкір, бұл жолда мені алаштың төл тарихына қызығатын, ұлттық тарихымызды бағалай білген ағаларым қолдады. Солардың демеушілігіменен архивке барып бірнеше қайтара құнды құжаттар тауып алып келдім. Болашақта бұл құжаттардың барлығы құжаттар мен материалдар жинағы ретінде студенттерге, магистрант, докторанттардың назарына жетеді деп ойлаймын.
Барлыбек Сырттанұлының өмірбаянына көз жүгіртсек, 1891-1908 жылдары Барлыбек Сырттанұлы патшалық Ресейге қызмет еткен екен. Бірақ кенеттен оның азаматтық саяси позициясы өзгеріп кетті. Не себепті? Барлыбек Сырттанұлы расында Санкт-Петербург мемлекеттік университетін бітіргеннен кейін жолдама менен Түркістан генерал-губернаторлығын Ташкентке жіберді. Ол кезде Түркістан генерал-губернаторлығының орталығы Ташкент болатын. Ташкентте ұлық қызметтер атқарды. Арасында патшалық канцелярияда үлкен қызметтер атқарып, ол 9 тілді білді, және аудармашылық қызметтен бастап үлкен қызметтерде жүрді. Сол уақытта патшалық қызметте жүріп, ол жаңағы кеңседе жүріп, чиновник бола жүріп, қазақтың мәселелерін көтерді, қазақ жастарын оқуға түсіруіне, олардың тіл білуіне, білім алуына, азамат болып өсуіне, қоғамдық саяси көзқарасын қалыптасуына қызмет етіп жүрді. Және бұл жолда Барлыбек өте жоғары марапаттарды алды. Рас, Георгиевский медальді алды, наградалардың түр-түрін алды. Алмаған дәрежесі де қалмады. Және патша екінші Николайдың қабылдауында да болды, бірге де жүрді, Петербургқа неше мерет барды. Былай айтқанда, ішкені алдында, ішпеген артында емін еркін жүрген қазақтың бағлан азаматы болды. Бірақ 1905 жылдың 9 қаңтарында Петербургта қанды жексенбі оқиғасы болып, бірінші орыстың демонстрациялық толқуы болды, яғни революция басталды. Бірінші орыс революциясынан кейін біздің қазақ жастары оянды. Біздің қазақ жастары оянғанда бұлар жаңа мемлекет құру мәселесінде, яғни мына патшалық Ресейдің колониясында болған бодан елін тәуелсіздік алып беру, азаттыққа ұмтылу мақсатында жұмыс істеді. Бұл жолда Барлыбек және оның замандастары алаш деген идеяға, алаш деген ұранға бірігіп алаш қозғалысы пайда болды. 1905 жылдың шілдесінде Қарқаралыда, Қоянды жәрмеңкесінде Қарқаралы петиция, құзырхат даярланып, соны жіберіп, Барлыбек соның құрамында болды. Патша үкіметінің қызметкері сол петицияға қатысты. Петицияға қол қойды және. Одан кейін 1905 жылдың 1990-да Орал қаласында 5 облыстың делегаттары бірігіп, тұңғыш қазақтың қазақ конституциялық демократиялық партиясын құруға атсалысты. Барлыбек сол бастаманы көтерді. Бұл бір деп қойыңыз. Одан кейін Барлыбек 1906 жылы Верный, қазіргі Алматы қаласында бірінші мұсылмандар кітапханасын ашуға себепкер болды. Қазақ газеттерін шығарды, сөз жүрді, қазақ тілді басылымдарды қолдады, мектептер ашты, қазақ газеттерін сататын киосклар, дүкендер ашуға белсене кірісті, және қазақ жастарын топырлатып тұрып, қазіргі тілмен айтқанда грантпен оқуға қабылдаттырды. Барлыбек сөз жүрді жүріп, ол кезде Барлыбек ерекше тапсырмалар жөніндегі кіші чиновник болды. Яғни ерекше тапсырма бүгінгі тілмен айтқанда КМБ-ның қызметін атқарған Барлыбек Сырттанұлы қазақ жастарын оқуға тыға бастады ғой. Сол кезде Міржақып Дулатұлының «Оян қазақ» деген мынау ұлтшылдыққа насихаттайтын кітабы патшалық тарапынан қатаң сөгіспенен туралып жабылған, сол кітапты Барлыбек таратты ғой ел арасында. Осындай қызметтердің барлығы Барлыбек Сырттанұлының саяси көзқарасының ұлтшылдыққа келуіне, халықшыл болуына түрткі болды. Осыны сезіп білген патша жандармериясы Барлыбекті 1908 жылдың күзінде отставкаға жіберіп, саяси әрекеттік жат элемент қолданғаны үшін, бұның саяси көзқарасы үшін патшалық биліктен аластатып, бұны отставкаға жіберді. Барлыбек отставкаға кеткенде жай қарап қалған жоқ. Керісінше, сол отставкаға шығарған үкіметпенен күресуге алаш қайраткерлерімен бірігіп жұмыс істей бастады. 1909 жылы Барлыбек Жетісуда үлкен жиын өткізді. Онда қазіргі мына мұсылмандар, яғни молдаларды, ишандарды, сол кездегі халифе халифтердің бәрін жиындап, шариғат жолыменен патшалыққа күресудің жолын жасады. Және 1910 жылы октябрьде өткен ұзынағаш съезін өткізді. Ол патшалық билікке қарсы жасалған үлкен соққы беретін жиналыс болды. Оның 8 тармақтан тұратын мәселелер қамтылды. Жер мәселесі, дін мәселесі, тіл мәселесі, тәуелсіздік, азаттық мәселесі. Бұл кезден бастап Барлыбек жер және қазақ елі деген мәселемен күресе бастады. Осының барлығы патша өкіметіне жасалған үлкен батыл қадам және соққы болып табылды. Келесі сұрақ, бір жазбаңызда жер мен азаматтық мәселесі Барлыбектің бала жасынан батпан сауал және осы сауалдың жауабын тауып, түйін шешу оның ғана пешенесіне жазылған екен депсіз. Бұл асыра сілтеу емес пе? Жоқ, асыра сілтеу емес. Рас. Мен бұны Бозторғай деген реквием эссемде жаздым.
Бұны жазудағы себеп не? Мына патшалық биліктің үкіметін басқарған Петр Аркадьевич Столыпин деген қайраткер болды. Сол Столыпин аграрлық реформа шығарды. Аграрлық реформасы қазақ даласына ішкі Ресейдің переселенец қарашекпенділерін, яғни мұжықтарын әкеп орналастыру болды. Сол реформаның нәтижесінде қазақтың ең керемет деген Жетісуына ең шырайлы емдік шөбі, суы шипалы қапал арасан Барлыбектің туған жеріне орыстың мұжықтары әкеліп орналастыра бастады, ең керемет жерлерге. Сөйтіп бұлар бір күнде жаңағы жерлердің бәрін тартып ала бастады, халық үдере көтеріліп толқу болды. Сол толқу кезінде Барлыбектің атасы қандас, бауырлас Тәнеке Қожабек ол деген батыр атасы болды, Тәнеке батыр деген. Сол Тәнеке батыр осы жерді алуға үлкен қызметтер істеген болған кезінде. Соның барлығын Барлыбек бала күнінен көріп өсті ғой, жердің мәселесі. Кейін бұл жер туралы жазды. Барлыбек Сырттанұлы 1911 жылы Петербурға барды. Сол кезде қан құсып Петербурдың табиғатына жүргенде патшалықтың биліктің табалдырығын тоздырып әрбір кеңсені аралады, әрбір графқа барды, әрбір үкімет басшысына құрамында министрлер кабинетіне барды, думаға барды. Ешқайсы сөзін тыңдамай қойды, өйткені ол бұратана халықтың өкілі, оның пікірі маңызды болмады. Мына большевиктік көзқарастағы, шовинистік көзқарастағы үкімет үшін. Сондықтан Барлыбек Әлихан Бөкейханның пәтерінде отырып, бір түнде 1911 жылдың 13 маусымында қазақ елінің уставы деген конституциялық заң жазды. Бұл біздің қазақтың заң тарихындағы тұңғыш саяси құжатнама болып табылады. Осы құжатнамада Барлыбек жер Құдай Тағаланың қазаққа берген несібесі деп жазды. Жер асты, жер үсті байлығы қазақтың өзіне ғана қызмет ету керек деді. Және оның игілігін қазақ қана көру керек деп көрсетіп берді. Және былай дейді, бір қызығы, Қазақстан дейді, сол кезде қазақ елі тәуелсіздік алады дейді, және тәуелсіз мемлекет болған кезінде дейді, Россиямен достық доминион қарым-қатынасында болады дейді. Ал доминион деген термин қайдан шыққан? Сол жылдары Барлыбек Еуропаның, ақштың елдерінің конституциясымен тығыз танысқаны байқалып тұр, және сол жылдары Британияның колонизациясында ұсақ мемлекеттер болды, олар өздерін өздері басқару, яғни доминион дәрежесіндегі мемлекеттер болды. Солардың барлығын көре білген Барлыбек Ресей патшалығының құрамындағы Қазақстанды, сол уақытта қазақ елін сондай доминион дәрежесіндегі жеткізуге тырысқан болатын. Сондықтан бұл жер мәселесін ең бірінші болып шешіп, соның пешенесіне жазылған дегенім сол болатұғын. Сондықтан Барлыбек біздің жер проблемасын көтерген, және бүгінгі Алматы облысының Қытаймен шектесетін шекарасын Барлыбек ең алғаш зерттеп көрсеткен болатұғын. Мен оны мына кітабымдағы Барлыбектің картасында көрсеттім. Оның барлығы дәлелді, ақиқатымыз бар қолымызда. Сондықтан Барлыбек мына студент кезіндегі атласына пайдаланып, қазіргі Қытай мен Қазақстанның шекарасын көрсеткен болатұғын белгілеп. Сондықтан Барлыбек жер мәселесін шешкен, жер үшін күрескен үлкен қайраткер деп айтуымызға толыққанды негіз бар. Алаш қозғалысы, қазақ ренессансы дегенді қалай түсіндіресіз? Қалай түсіне аласыз? Алаш қозғалысы деген мынау біздің патшалық билікке, қазақ жерін азат етуге бағытталған түрлі қозғалыстар болды, түрлі көтерілістер болды. Оның ішінде Сырым Датұлы бастаған, Исатай Тайманов пен Мұхаммед бастаған, мына жақтан Абай қостаған дейміз ба, енді көп қой, Кенесары хан да бастады, бірақ барлығы нәтижесіз болды ғой. Ал енді Барлыбектердің замандастары Әлихан Бөкейхан, Ахмет Байтұрсын сияқты оқыған, бұлар Ресейдің ең мықты білімді Петербор, Мәскеу, Омбы, Томбы, Орынбор болсын, Варшавада оқыды, Женева, Каир, мына Түркияның Стамбул қалаларына дейін білім алды ғой. Сонда еуропалық білім алып келген, жан жақты дамыған, энциклопедиялық терең білімді азаматтар бұл заманда қарусыз, ақыл айламен, күш білімменен алатын заман деп бұлар тәуекелге алаш идеясын қолданды. Алаш идеясы қазақ мәдениетінің ренессансы болды. Яғни бұған дейін біздің тарихымызда бұндай қайта өрлеу дәуірі болған жоқ. Алаш Абайдан кейінгі үзіліп кеткен дәуірді жандандырған, жаңа екпінмен шығарған пассанарлық тұлғалардың дәуірі болды. Сол дәуірдегі тұлғалар бүгінгі қазақтың ғылымының фундаменталдық іргесін қалады, Қазақстанның шекарасын межеледі, бүгінгі қазақтың заңын жазды, бүгінгі қазақтың халық ретіндегі, мемлекет ретіндегі тұғырнамасы болды, саяси платформасын қалыптастырды. Қай жағынан қарасаңызды, алаш бұның бәріне
қызмет етті, әмбебап болды. Сондықтан алаш ренессанс деген сөзіміз осы. Бұлар темір жол, қазық, жарық сәуле болды. Сол жарық сәуле деген ренессанстық мағына. Енді Барлыбекке қайта оралсақ, яғни патшалық Ресей мен, яғни билік үкіметпен Барлыбек арасында қақтығыстар жиі болды, сөзіңізге қарағанда. Мысалы келтірсеңіз, айтарлықтай. Барлыбек Сырттанұлы өзі бір тағдырлы тұлға. Ұлтшыл адам, мен армандаймын, армандадым және армандаймын. Барлыбек егер 1914 жылы қайтыс болмай тірі болғанда, ол 1917 жылы алаш үкіметін құрсатын еді. Автономияның құрамында болатын. Ол сөзсіз сол жерде министрлердің біреуі болатын еді. Ол сөзсіз партия құрамында болатын еді. Ол сөзсіз 22 жылы Совет үкіметі орнағанда кітап жазатын еді, оқу құралдарын даярлайтын еді. 1937 жылы Әлихандармен бірге құқығымды алып Сібірге айдалып және сол жолда халық жауы ретінде атылатын еді. Сөзсіз солай болатын еді. Мен оған сенімді. Өйткені бұл ұлтшыл қайраткер болды. Барлыбекті сол заманға жеткізбеді ғой. 1914 жылдың 26 қарашасында Барлыбек Сырттанұлы қайтыс болды. Не бары 48 жас. Ер азамат 48 деген не? Енді жанданып келатқан, енді жазам, енді көрсетем деп келатқан кезі ғой. Ол 1911 жылы 45 жасында конституция жазды Барлыбек. Жанам деп тұрған шағы. 48 жасында опат болды. Барлыбек қайтыс болғанда Әлихан Бөкейхан Барлыбекті ұмытпасқа деген мақала жазып қайғырды. Ал Барлыбек Сырттанұлы деп оның шәкірті, замандасы, үзеңгілесі Мұхамеджан Тынышбайұлы қайғырды. Бүкіл айқап сол кездегі қазақ газеттері Барлыбек туралы жаза бастады. Барлыбек Жүсіпбек Басқараұлы жазыпты ол кезде қарап отырсаңыз. Барлыбектің өлімі сол уақытта ұлттық аза тұту сияқты болды да. Ал енді Барлыбек патша үкіметінің ашық шайқасқа түсті. 1908 жылдың күзінен бастап 14 жылға дейін Барлыбек тек қана шайқаспенен өтті өмір. Яғни ол съездер өткізеді, ол толқулар ұйымдастырады, ол патшаға қарсы бағытталған күрестер ұйымдастырады. Бұның барлығы азаттық үшін, қазаққа тәуелсіздік әперу, қазақтың жеріне тәуелсіздік әперу, алым салықтан азайту. Ол кезде алым салықтың тіпті көбейіп кеткен кезі ғой. Соның барлығын босайтуға бағытталды. Бұл шиеленіскен мәселенің барлығы Барлыбекті қайраткер қаһармандық қырын аша түсті. Барлыбекпен бір жазбаларыңызда Барлыбек пен Шоханның тағдырлары ұқсас деп жазыпсыз. Қай жағынан? Менің оғымымда Барлыбек пен Шоқан Уәлиханов қой. Иә, Шоқан Уәлиханов пен Барлыбек ұқсас. Шоқан Уәлиханов 1865 жылы өмірден өткенде, 1866 жылы Барлыбек туады да. Шоқан өмірден өткенде Барлыбек туады. Шоқанның жарық жұлдызы сөнгенде Барлыбектің жұлдызы жанады. Перзент ретінде туылып тұрды. Шоқан да шығыстанушы болды. Шығыс жолдарымен жүрді. Барлыбек те шығыстану факультетін бітірген тұңғыш қазақ. Барлыбек те Қытайға, Шыңжаңға, Үрімжіге, Қашқардың жолымен жүрді Шоқанның. Барлыбек те Шоқан сияқты патшалық үкіметке қызмет етті. Бірақ өмірінің соңғы кезеңінде сол қызмет еткенінің барлығын керіс екенін түсініп, халықтың позициясына өтіп, халық жағына өтіп, яғни оппозициялық күреспен билікке қарсы жүре бастады. Яғни бұның бәрі кеш уақыт болды соңғы жылдары. Бірақ сондай күресе білді, қайраткерлігін көрсете білді. Барлыбектің де Шоқанның да ғұмырының соңы трагедия. Яғни діттеген арман мұратына жетпей кетті. Шоқан да қапияда, Барлыбек те қапияда қайтыс болды. Сол жағынан екеуі тағдырлас тұлға. Сол жағынан мен айтып отырмын бұларды ұқсас деп. Жақсы, осы сұхбатқа дайындар алдында сіздің көбінесе жазбаларыңыз Facebook парақшасында екен, сол жақта бір жазба тауып алдық. Яғни қайғылы өкініш сол, Барлыбек атамның ұрпағы Мүгілсім әжем өмірден өтті деген жазба қалдырыпсыз, иә? Бұл кісінің ұрпақтары қазір бар ма? Немесе соңғысы осы апай болды ма? Адамда арман деген таусылушы еді. Мен Барлыбек Сырттанұлын танып, зерттеп, қызыға бастағанда Индустриальная Караганда деген 2003 жылы шыққан газет таптым. Сол газетте оқысам, Барлыбектің немересі Мүгілсім қадыр қызы бар деген жазуды оқыдым да. Ол кезде ол кісі 82 жасында болыпты. Ай, ананы оқып алдым да, мына кісі бар ма, жоқ па, қайтыс болып кеткен шығар енді деп ойладым, күдіктендім. Сөйтіп қарағандылық бүкіл таныстарым арқылы іздестірдім. Сөйтіп таптым бұл кісіні. 2017 жылы. Әлі есімнен кетпейді, 2017 жылдың 18-ші ақпанында мен Қарағандыға бардым. Күн суық боран болған күні сонда апамды көрдім, әжемді. 97 жаста болды әжем.
ақыл-есі сау, дүзу. Ол Барлыбектің әйелі Еркежан аталық қызының тәрбиесінде өскен, атасы туралы барлығын білетін, өз көзімен көрген әкесі Абдулқадыр Барлыбектің тұңғышылы жаңа күнделікті жазған азамат қой. Соның қызы Барлыбек. Бұл Барлыбектің қызы медицина ғылымынан үлкен қайраткер болған, Қазақстанның медицинасының дамуына үлкен үлес қосқан, денсаулық саласының үздігі профессор болған, Қарағандыдағы көз дәрі аурулары институтында маман болып қызмет істеген. Сол апам тура осы жыл 2019 жылдың 31 мамыры күні Қадір түнінде қайтыс болып отыр ғой. Мен әжемді оның алдында хабарласып іздедім. Ал 31 күні саяси қуғын сүргін құрбандарын еске алу күні Барлыбектің суретін ұстап мен аза тұттым. Неге бар? Кешке жақын әжеме хабарласып, менің кітабым шықты деп айтайын дегенімде қаралы хабар естідім. Шіркін, мына кітапты сол кісінің қолына ұстатып, әжемнен батасын алам ба деген арман ойым болып еді. Бірақ Алла Тағала менің маңдайыма ол кісіменен қайыра кездесуді жазбапты. Әжем 99 жасында жүзге қараған шағында өмірден өтті. Мына кісі болады ғым, әжем. Ақыл-есі дүзу, сол өмірге ренішті қалыпта өмірден өтті деп айтуыма болады. Өйткені бұның жастық шағы, бұның әке шешесі, туған туыс бауырларының бәрі совет заманында қуғын сүргінді өте көп көрді. Айдалды, сотталды, содан кейін халық жауын ұрпағы деген кесірмен оқуға түсе алмады, оқудан шықты. Амал жоқ, олар фамилияларын ауыстырды Қадырова деп. Сол Қадырова деген фамилиямен аман қалып өткізді. Қазір бұл кісінің Құдайға шүкір ұрпақтары бар, Қазақстанның түкпір-түкпірін тұрады. Барлыбектің ұрпағы совет заманында халық жауы болып кеткен Дәрібектің, Абдулқадырдың балалары, Барлыбектің немерелері, яғни совет заманында 5 немересі жауапты министрлікте қызмет атқарды. Екеуі министр болды, үшеуі вице-министр қызмет атқарды. Және Барлыбектің бір ұрпағы генерал болды. Ең алғашқы 6 генералдың біреуі Самұрат Дәрібекұлы Сырттанов. Бұл Барлыбектің немересі. Міне осындай әулет. Барлыбектің әулетінен 11 ғылым кандидаты шыққан, 3 ғылым докторы шыққан медицина саласынан. Барлыбектің өзі дәрілік өсімдіктер деген медициналық еңбек жазған. Оның сыртында ынтымақ ережесі Бұқабай балаларының арасында деген әлеуметтік прогрессті дамытатын үлкен еңбек жазған. Және публицистік, әдебиетшілік, сатириктік оның мұралары өте көп Барлыбектің. Біз Барлыбекті әлі танып біткен жоқпыз. Құдай қаласа болашақта Барлыбекті танимыз дейміз. Барлыбек ғылымы жаңа енді басталып келатыр. Сондықтан бұның барлығы Барлыбекті тануға, оны зерттеуге қызмет етеді. Жақсы. Барлыбек Сырттанұлы, Елдос Тоқтарбай, қандай ұқсастықтар бар деп ойлайсыз? Білім жағынан, ғылым білім ізденіс жағынан болсын, мінез кез келген. Барлыбектер ол асылдар ғой, ол біртуар перзенттер. Алаш қайраткерлерінің Әлихан болсын, Ахмет болсын, Міржақып болсын, Смағұл Садуақасұлы болсын тіпті. Бұлардың қай-қайсысы асыл мінезді, оқыған, тоқыған, интеллектуал, зерделі азаматтар. Бұлардай болу, ұқсау, ол міндет, парыз деп ойлаймын бүгінгі қазаққа. Менің кейбір замандастарым Стив Джобсты сияқты әртүрлі адамдарды кумир тұтып фанат көреді. Менің тұтатын үлгі тұтар кумирімді, менің сыйнар Алладан кейінгі бір бағдар алатын темірқазық жұлдызым осы алаш қайраткерлері. Менің үйімнің бөлмесінде қабырғамда осы кісілердің суреттері тұр. Түннің оянып кетсем осы кісілерге қарап тәубеме келем. Осы кісілерден қарап күш қуат алам. Бұл кісілер айдауда қуғын сүргін үркіншілік заманда жүріп осындай дүниелер жасап кетті. Мен бұл кісілерге ұқсағым ақ келеді, бірақ біз қатардағы жай пендеміз. Бұл кісілер асық туған адамдар ғой. Асыл туған, бұлардай болу керек, абай айтқандай болмасаң да ұқсатпақ деген жолда біз бұл кісілердің дізесі тұрмақ, тобығына жетсек арманымыз бар ма? Тіпті тобығы емес, башпайына жету бізге мақсат қой мына заманда. Сондықтан менің бір өзімнің алашшыл жүрек деген естісемде мандай сөз бар жазған. Жер бетіне сыймай кеткен алаш арыстарын кеудеме сыйдырып жүрегіме жерледім деген. Рас, мен сөйттім. Бұлар менің жүрегімде, ешқашан ұмытпаймын. Сондықтан мен бұларды бағыт-бағдар көремін. Елдос мырза, рахмет. Осындай алаштың ардақтыларын ұлықтап жүргенің үшін сізге рахмет. Бүгінгі сұхбатыңыз үшін де үлкен алғысымызды білдіреміз. Сізге рахмет. Сіздерге де рахмет. Таныту жолында бірге қызмет ете берейік.